Шахмат керуені Петропавлға келді. Жобаның басты мақсаты еліміздің барлық аймақтарында интеллектуалдық спорт түрін дамыту. Шара барысында Солтүстік Қазақстан облыстық шахмат федерациясының тұсауы кесіліп, турнир ұйымдастырылды. Облыстық сайыстың жеңімпазы Түркістан қаласында өтетін гранд-финалға жолдамалды. Қызылжарлықтар шахмат керуенін әдемі концертпен қарсы алды. Керуеннің идеясына саудамен қатар түрлі халықтардың мәдени және спорттық мұрасын таратқан Ұлы Жібек жолы түрткі болды дейді ұйымдастырушылар. Өңірлік шахмат федерациясының тізгіні облыс әкімінің орынбасары Рүстем Құрмановқа тапсырылды. Керуен Көкшетау қаласында басталды. Эстафетаны біз жалғап отырмыз. Солтүстік Қазақстанда 5000 адам шахматпен айналысады. Оның 3500 ауыл тұрғындары. Жастардың осы спортпен шұғылдануына жағдай жасауымыз керек. Бүгін ашылып отырған федерацияның басты мақсаты да осы. Орталық алаңда киіз үй тігіліп, жылдам шахматтан турнир ұйымдастырылды. 20 ойыншы бағы мен бабын сынғалды. Сайысқа қатысушылардың ең жасы Ерлан Жақсыбаев. Жасөспірім намысты қолдан бермеуге тырысып бақты. Кішкентай кезімнен бастап мен әкемен бірге ойнаған, қазір менде екінші разряд Умка клубына барамын. Үшінгіпіз 10-шы қараша күні Түркістан қаласында өтетін кездесуде облыс намысын қорғайды. Солардың бірі Александр Виниченко. Бас жүлдеге 5 миллион теңгенің сыйлығы та келіп отыр. Шахмат керуенінің келуі Петропавл қаласы үшін үлкен жаңалық. Бұған дейін спорттың бұл түріне осынша жағдай жасалған жоқ деп ойлаймын. Freedom Finance-тың қолдауы зор екені сезіліп тұр. Түркістанда кіл мықтылар кездеседі. Намысты қолдан бермеуге тырысамыз. Бұдан кейін керуен Қостанай Қарағанды қалаларына аттанады. 30 адамнан құралған топ бір айда 14 мың шақырымды еңсермек. Шахмат керуені 10-шы қарашаға дейін еліміздің барлық өңірлерін аралап шығады.